Мұқағали Мақатаев, «Поэзия». Поэзия, менімен егізбедің? Сен мені сезесің бе, негіздедім? Алауыртқан таңдардан сені іздедім, қарауытқан таулардан сені іздедім. Сені іздедім кездескен адамдардан, бұлақтардан, бақтардан, алаңдардан, шырақтардан, оттардан, жалаулардан. Сені іздедім жоғалтқан замандардан. Сені іздедім досымнан, қасымнан да, ақша бұлттан іздедім, жасыннан да. Сен бе дедім ақ нөсер ашылғанда, қызыл жасыл шұғыла шашылғанда, көкжиекпен көкжиек қосылғанда. Махаббаттан іздедім алып ұшқан сәттерімнен, іздедім жаңылысқан. Сені іздедім жадырау жабығыстан, сені іздедім зеңбірек күрсілінен, күннен, түннен, гүлдердің бүршігінен, қуаныштан түршігу күрсінуден, жүректерден іздедім дүрсілінен. Сені іздедім сезімге у шараптан да, минуттан да іздедім, сағаттан да. Сені іздедім, іздеймін, тағат бар ма сені маған егіз ғып жаратқан?